Балақай, каналыма қош келдің! Бүгінгі тақырып: қазақ әліппесі. А, а, алма, а, ата. Ә, ә, әке, ә, әтеш. Б, б, балық, б, банан. В, в, велосипед, в, ванна. Г, г, гүл, г, газет. Ғ, ғ, ғарышкер, ғ, ғалым. Д, д, доп, д, дәрі. Е, е, етік, е, есек. Ё, ё, шахтер, ё, матрешка. Ж, ж, жұлдыз, ж, жүзім. З, з, зебра, з, зымыран. И, и, ит, и, ине. Қысқа и: йод, йогурт. К, к, кітап, к, көбелек. Қ, қ, қасық, қ, қияр. Л, л, лақ, л, лимон. М, м, мысық, м, мектеп. Н, н, нан. Ң, ң, аңшы, ң, қоңырау. О, о, ожау, о, ойыншық. Ө, ө, өрік, ө, өрмекші. П, п, пияз, п, парта. Р, р, робот, р, роза. С, с, сәбіз, с, сабын. Т, т, тасбақа, т, тіс. У, у, уақыт, у, уық. Ұ, ұ, ұшақ, ұ, ұлу. Ү, ү, үтік, ү, үй. Ф, ф, фотоаппарат, ф, футбол. Х, х, хат, х, хоккей. Х, х, жиһаз, х, айдаһар. Ц, ц, цемент, ц, цирк. Ч, ч, чемодан, ч, чек. Ш, ш, шаш, ш, шелек. Щ, щ, щетка. Жуан белгісі. Ы, ы, ыдыс. І, і, ірімшік, і, ілгіш. Жіңішке белгісі. Э, э, экран, э, экскаватор. Ю, ю, аю, ю, ою. Я, тақия. Балақай, қазақ тілінде 37 дыбыс бар, 42 әріп бар, 40 әріп, екі таңба бар. 15 дауысты дыбыс, 25 дауыссыз дыбыстан тұрады. Канал ұнаса, тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпа, балақай. Алда көптеген пайдалы, қызықты видеолар болады.